жылында тарқаттым.
Астанада бәкен барды, осы жерде біраз кісілер барды. Сонымен астаналықтарға өткіздік жылын. 40 мың осындай өткіздік. Сосын кеше мына ректор бақыттанысындай ара кабинет бердім болуға ба. Қашан, жақында болып қалады өзім айтамын деп. Ойбай, онда мен бірдеңе шығарып үлгерейін, тұра тұр. Шинмелеп жүргендерім бар еді, сосын есімде келіп, осы адамдардың бәрі балалықтан жараланды, балалық дәуірден өткен ғой. Күдетімнің балалық дәуірін екі жеңем болған мен. Менің жеңімнің шешесі. Сосын екі әжем, апам мен әжем балалық кезді көп айтушы деп ойланып, сол кісілер қайтқандары есіме келді, балалық туралы жазды, кірістенді. Балалық дәуірден туғаннан мектеп бітірген шеге. Мектеп бітірердегі өзімнің таныстанма дейін тіреп қойдым. Сөйтіп қалғарай Астосханымызды айттым, қыздарым Астосханымызды айттым, Астосханымызды айттым, айып қолдан ба, ұят қолдан жұрттым, бәрді қосып жатыр ғой, десем көшіп қойдым, жазып беріш қой. Мен енді мына бір кітап болдырып қой деп сонымен шимайлап жағында жоқтауымды жаздым, іште жүрген. Сонымен мына қолдарыңызда мына кітапты тартатайын деп шығарма алып келдім, оны тарқатуға болады. Сөйтіп құдекең айтатын деп баяғыда бозып туған балдарға, послушный балдарға марапат жасап тұр керек. Сонда жаңағы қай балаға марапат жасаймыз деген бар. Айтқанымды бір айтқаннан істеген балаға жаса дейді. Сол айтқандай ақ құдекеңнің үздік үш жерде үш төрт шәкірті бар, соларға менің кішкене марапатым бар, соны тапсырайын. Жақсы шәкірттеріне, өзінің кейбірлеріне ақылын айтып отырған. Сондай ақ, мен де жаңағы сол кісінің айтқандары есімде, жақсы шәкірттеріне, үздік шәкірттеріне айтқан бірден тыңдаған бақытқа, бақыт, айгүл, мысалы, баян әлі сияқты шәкірттеріне. Марабат кіскен жақсы. Бақыттан айналды. Келім. Әже, мен 81-демін қазір. 21 жылы айын 81-демін қазір. Әженің сыйлығы не болады дейсін? Ол грамот емес, қағаз емес, алтын емес. Өзімнің қолымнан келетін ғана кішкене сыйлығы.
кетіп жүре берем. Райхан да аспирант еді, кейінірек өзінің баланы қол демеген, оған деген ауырды, және ол қалып қалып. Ағайынмен көпсін, ағайынмен ардақтысын, ағайынмен тату болса аптын, келіншектер тату болса аспыстығы, сондай ақ өте тату қайымдарым бар осы да, екі. Достар, мен шашпағымды көтеріп, біреуі алматыдан келіп отыр, біреуі үш жерден мен күтіп алып отыр. Сол екі өмірде жаңаға рахметімді айтып көремін. Есіпай? Есіпайдың? Есіпайда 68-жылы Күршатып қосанып отырғанында бірінші курста келді. Мектеп бітіп. Құдекең бірақ жылдың ұсты келді. Осыны жетектеп жүріп өзі ұстаздық әнді осын. Кезмақта түсті. Бірінші жылдың көрің көз түске қайымын. Өзімді құлып естігіп, өзімді ашып, адам бұл нестіріп, балары бұл тамақтағы бастағаннан еркісінен қосақтасып соңын қатайын жасып, адам болғанын көпсіне көр астап. Қоса, дәрін татқан жолда, көр күнім осы денесі болып, өзді бұрындатындағы Мақыл енді институт бітіп келдік.
Мынаяқа детский больницаға келдім, бірден есігі, бәріңіз білесіздер. Бірден жаңа сол мекеменің профсоюзының мекеменің есі болды. Одан кейін партияның секретары болды. Осының бәрі құдайберген жаңа өргеніштің бізге берген тәрбиесі есептейміз. Сондықтан да мен мына туысқандардың атынан, өзіміздің атымыздан мына сіздерге үлкен рахмет айтамын. Бұл жұмыс оңай емес, бұл жұмысты өткізу. Білесіз бе қандай қиын жұмыс бұның бәрі, әкеп қойсаған емес, қанша еңбек мәнінің бәрі. Сондықтан да біздің енді туысқандардың атынан сізге үлкен рахмет айтамын. Енді бір минут уақыттан салайын. Енді мына айбын ағайдың кішкене шәкірті. Баян Аманбаев. Екеуі ғылыми диссертация қорғаған, бәсеке ойлап туғанымыздан осы кетті. Үш жыл үш жылдың кандидат сайындаған болатын еді. Сонда мінекей ал әлі ағай. Ағалар, апайлар, ағам, ағайын, қыстары. Бүгін өте қорқып тұрмын ағайын сұрақ, кептер айтылып жатыр. Мен 1994 жылы Қарағанды мемлекеттік университетін бітіріп келген кезде Бақберген ағай мені қабылдаған болатын. Сол кезде ағай қандай қабылдан қуанып отырмысыңдар. Ағай қатты деңгей физикасының қаласынан екенсің. Ағайберген, Құдайберген деген шықсы бар. Қазір мен соған қосам деген кезде мен ағайдың ең бірінші дауысын естідім. Дадала дейді. Бәрін білесіздер ғой. Сол ағайын керемет сол ағайыны осындай үлкен ұлы ұстаздан ұстаздың шәкірті болғаным үшін мен мақтаныштамын. Жаңа Гиргенттің аспиранты деген атқа лайық болуға әрдайым тырыстым. Сіздердің алдарыңызда ағайынның рухының алдында басым дегенмін. Апай балаларыңызды қызығын көріп жүргенін ағай маған әкемдей болды тек қана ұстаз болған жоқ. Енді мына сыр еліне апайымыз келіп жатыр. Осы апайыма апайдың отбасына кішкентай сезім басым бар. Бір баласыңыз ғой енді бізде. Соны қабыл алыңыз апай. Я вам сделал, а вы сделали,
біздің бабамыздың мына бейнесі есімізге кетпейді. Енді қаншамыз тема мінез туралы айтып жатсыздар, бірақ та енді әке ретінде қандай бұл кісі болған, тек қана енді балалар айта алады. Сондықтан өмірде бізге беріп отқан кеңестері, өмірде бізге қаншама жол сілтеп көрсеткені, ол барлық беріп отқан бізге тәрбиесі барлық біздің бойымызда. Сондықтан былай деп айтуға болады, сіздер шәкірттері болып, сіздер коллегалары болып жұмыс істеген болсаңыздар, біз мына сіздермен тікелей осы өмірде келе жаттық. Сондықтан сіздерге көп көп рахмет. Мына кабинетке енді әрдайым келіп тұрамыз, әрдайым осылай портретіне қараған кезде сіздердің мына үлкен жасаған еңбектеріңізді құрметтеп жүреміз. Сіздерге енді барлықтарыңызға рахмет, уақыт бөліп келдіңіздер. Енді жұмыстарыңызға сәттілік, ауырдыларыңыз қазақ қабыл болсын, дендеріңіз сау, аман сақ болыңыздар.